Еліміздегі барлық медициналық қызметтің 70% ауруханада жатып ем алу мен жедел жәрдемге тиесілі екен. Ал аурудың алдын алу, яғни денсаулықты күтуге кететін қаржы 3%-ді құрайды. Өркениетті елдерде бұл көрсеткіш медицина саласына жұмсалатын қаржының 20%-на жетеді. Денсаулық сақтау саласы мамандарының пікірінше, елде қаржыны емдеуге емес, азаматтың денсаулығын күтуге бағыттайтын жүйе қалыптастыру керек. Әңгіме бірлескен жауапкершілік жөнінде азамат жұмыс беруші мен мемлекет ортақтаса ойласу керек. Жоспар бойынша 2019 жылы мемлекет әрі 68 мың теңге, жұмыс беруші 28 мың және жұмысшы медициналық сақтандыруға 19 мың теңге төлейтін болған. Реформа азаматтар үшін біршама жеңілдету қарастырылып отыр. Алғашқы 2 жыл сақтандыруға 2 пакет енеді. Ол жедел жәрдем қызметі мен әлеуметтік маңызы бар ауруды емдеу. Қорға қаржының жиналуына қарай қызмет түрі көбейе береді. Сіздің азғана сома төлегеніңізге қарамастан, емнің барлық түрін кепілді түрде алатын боласыз. Тіпті миллиондаған теңгеге операция жасау керек болса, сақтандыру қоры сіз үшін сол қаражатты төлеп береді.